Армысыздар, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаевты қабылдады. Жиында Нұр Отан партиясын жаңғырту бағдарламасының орындалу барысы баяндалды. Қалалық филиал жетекшілігіне президент пен партияның сайлауалды платформасын және съез қорытындыларын жүзеге асыруға тиісті бақылау орнату қажеттігі айтылды. Бұдан бөлек, партия алаңында мемлекеттік органдар мен азаматтық қоғамның тығыз жұмыс істеуі үшін жайлы жағдай жасау керектігіне мән берілді. Сондай-ақ жергілікті маслихатта фракция рөлін күшейту, жемқорлыққа қарсы күресті жалғастыру және Жас Отан жастар қанатының белсенділігін арттыру мәселелері қаралды. Елбасы бүгін сондай-ақ ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевты қабылдады. Кездесу барысында Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында Қазақстанның тұңғыш президенті ұсынған ел экономикасын одан әрі дамыту мәселелері талқыланды. Сонымен қатар елбасыға инфляцияның қазіргі жай-күйі және елдегі несие қаржылық саясаттың іске асырылу барысы туралы баяндалды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атына Қазақстан кеншілерінен ұжымдық хат келіп түсті. Олар кеншілердің кәсіби мерекесімен құттықтаған үшін және тау-кен саласын дамытуға ерекше көңіл бөлген үшін тұңғыш президентке алғыс білдірген. Қазақстанның барлық кеншілері халықтың әл-ауқатын арттыруға және өмір сүру сапасын жақсартуға бағытталған игі бастамаларыңызды толық қолдайды. Біз еңбек адамдары әрқашан көшбасшымыз сіз үшін және отанымыз Қазақстан үшін қорған боламыз. Біз сіздің салиқалы басшылығыңыздың арқасында еліміздің тәуелсіздік жылдары қол жеткізген жетістіктерін бағалаймыз делінген хатта. Сондай-ақ жұмысшылар Қазақстанда барлық жағдай жасалғанын айтқан. Мәселен, сапалы жолдардың болуы, жастар үшін тұрғын үйлердің салынуы, олардың еліміздің және дүниежүзінің ең үздік оқу орындарында білім алуы және медицинаның дамуы атап өтілген. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бюджетті жоспарлау мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Яғни алдағы 3 жылға арналған республикалық бюджет жобасының негізгі параметрлерін қарастырды. Президент жобаның теңгерімді және еліміздің әлеуметтік экономикалық даму талаптарына сай екенін айтты. Алайда тиімділікті арттырып, кірісті молайта түсу қажет. Әсіресе жоспарлау кезеңдерінде шығыстарды оңтайландыруға есеп комитетімен тығыз жұмыс істеуге, сондай-ақ негізсіз имиджік және консалтингтік шығындарды қысқартуға басымдық берілуі тиіс. Осы мақсатта президент бюджет үдерісіне бақылауды барынша күшейтуді міндеттеді. Қаражат көбіне әлеуметтік экономикалық тұрғыдан тиімді әрі маңызды жобаларға жұмсалсын деген тапсырма берді. Мемлекет басшысы бүгін сондай-ақ Ұлыбритания мен Франция арасындағы әйгілі Ла-Манш бұғазын жүзіп өткен Анель Сыттықбаеваны құттықтады. Президент әлеуметтік желідегі парақшасында 38 шақырым қашықтықты 15 сағат 15 минутта еңсерген қазақстандық триатлоншы қыздың жетістігін мақтанышпен жазды. Спортшы қызымыз Анель Сыдықова Қазақстанның тарихында тұңғыш рет және әлемде алғашқылардың бірі болып Ла-Манш бұғазын жүзіп өтті. Мықты ерік жігер мен хас шеберліктің керемет үлгісін көрсеттің. Жарайсың, Анель, деді мемлекет басшысы. Қазақстанда 2020 жыл волонтер жылы деп жарияланды. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев осындай жарлыққа қол қойды. Мемлекет басшысы үкіметке волонтер жылын өткізу бойынша қажетті шаралар қабылдауды тапсырды. Жарлықтың орындалуын бақылау Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігіне жүктелді. Қазақстан экономикасы алдағы 5 жылда қалай дамиды? Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов үкімет отырысында осы мәселеге қатысты баяндама жасап, онда дамудың 3 сценарийін ұсынды. Жалпы ішкі өнім 2020 жылы 4,1%-ке өссе, 2024 жылы 4,7%-ке жетеді деген болжам бар. Бұған елге тартылатын инвестициялар сеп болмақ. Ал жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнімге келер жылы 10,5 миллиард долларды құраса, 5 жылдан кейін бұл көрсеткіш 14,3 миллиард долларға дейін ұлғаяды. Сондай-ақ кеңесте республикалық бюджет туралы заң жобалары мен алдағы 3 жылға арналған жалпы сипаттағы трансферттердің көлемі сөз болды. Республика бюджетте көзделген қаражат мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелерін толық көлемде орындауға мүмкіндік береді. 2020-2022 жылдарға арналған жалпы сипаттағы трансферттердің көлемін айқындау кезінде әрбір өңірдің ерекшелерін
және олардың экономикалық даму деңгейлерін ескерілді. Сонымен қатар бюджет шығыстары экономиканың нақты секторын қолдауға, оның ішінде индустриялық инновациялық дамуды қамтамасыз етуге, тұрғын үй және көлік инфрақұрылымына, агроөнеркәсіптік кешенге, цифрландыруға, өнімді жұмыспен қамтуға және тағы да басқалар бағытталған болады. Бүгін білім және ғылым министрі үкімет мүшелеріне педагог мәртебесі туралы заң жобасын таныстырды. Бұл құжат ұстаздарды материалды ынталандыруға һәм олардың құқықтарын кеңейтуге бағытталған. Атап айтқанда, мұғалімдердің балаларына балабақшаларда бірінші кезекте орын берілмек. Сондай-ақ, мұнда Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы мемлекеттік наградасын бекіту де қарастырылған. Сонымен қатар, мұғалімдердің кәсіби құқықтары да кеңейтілді. Енді олар оқыту мен тәрбиелеудің авторлық әдістерін әзірлеп, оны қызмет барысында қолдана алады. Оқу құралдарын өздері таңдау, ақпараттық ресурстарды тегін пайдалану мүмкіндігі де бар. Ал мұғалімнің кәсіби функциясына кірмейтін міндеттерді жүктеп, негізсіз тексерулер жүргізгені үшін жаза қолданылады. Айыппұл көлемі 20-дан 120 айлық есептік көрсеткішке дейін баруы мүмкін. Негізгі материалдық стимулдарға келетін болсақ, оның ішінде сынып жетекшілігі мен дәптерлер тексерген үшін ақыны 2 есе өсіру және педагогтерге педагогикалық шеберлік үшін қосымша ақы төлеу қарастырылған. Сонымен қатар заң жобасында барлық педагогтер үшін демалыс уақытын 56 күнге дейін ұлғайту қарастырылды. Магистр дәрежесі үшін және тәлімгер болған үшін қосымша ақы төлеу және тағы да басқа шараларда қарастырылды. Шығыс Қазақстан облысындағы мектептер дрон бағдарламаларын жасайтын операторлар дайындайды. Өскеменде физика-математикалық бағыттағы жаңа мектеп, ал Семейде инновациялық мекеме ашылады. Сонымен қатар тілдік пән мұғалімдерінің біліктілігін арттыру мәселесіне басымдылық берілмек. Білім саласындағы соны бастамалар бүгін облыстық тамыз мәслихатында да мәлім болды. Жиын барысында үздік ұстаздар марапатталып, 10 мұғалімге пәтер кілті табысталды. Шығыс Қазақстан білім беру саласында ел бойынша үздіктердің қатарынан түспей келеді. Өлкеде алғаш болып үш тілділік жүйесі енгізіліп, тұңғыш рет барлық мектептер жаппай IT сыныптармен жабдықталды. Енді осы қолда бар мүмкіндікті ары қарай жетілдіру қажет. Мәселен, әзірге ағылшын тілі пәнінен тек 34 мұғалім ғана жоғары деңгейді меңгерген. Енді бұл көрсеткішті еселей арттыру межесі тұр. Осы деңгейді біз көбейту керек. 2 есе емес, 3 есе емес, 10 есе көбейтуіміз керек. Ол үлкен сапаның белгісі. Аймақтағы білім ордаларында ғылымға ден қоюға негіз бар. Мектептер IT сыныптармен жабдықталған, ал педагогтардың білімі жоғары. Мысалы, қаладағы 25-ші арнайы лицейде балалар ұшқышсыз ұшақтарды басқаруға арналған бағдарламаларды игеруде. Дронға арналған бағдарлама жаңартылған білім беру шеңберінде жасалуда. Ол Scratch және Python. Оны тіпті ағылшын тілінде пәрмен беріп басқаруға да болады. Тамыз басқосуында түйткілді мәселелер де қозғалды. Облыста 100-ге жуық мұғалім жетіспейді. Бұның бір шешімі ұстаздарды баспанамен қамту. Конференция барысында дәл осы бастама жалғасын тауып, 10 мұғалімге пәтер кілті табысталды. Үкіметіміздің тарапынан бізге жасаған зор жақсылық деп білемін. Әркімнің баспаналы болғысы келеді. Сол баспана мен үшін, менің балаларым үшін үлкен бір жылы ұя бақыт. Жиын соңында үздік мұғалімдер марапатталды. Ал Самара ауылының мектебі мен Семейдің электротехникалық колледжі үздік оқу орны деп танылып, әрқайсысы 34 миллион теңгенің грантын иеленді. Эльмир Ахметова, Аслан Түлепов, Өскемен, хабар 24. Елорданың іргесіндегі 115 саяжай сүріліп, орнына аурухана салынады. Ал саяжай иелері өтемақы алатын болады. Тек жер телімі тіркелген болуы шарт. Әкімдіктің шешіміне тұрғандар қалай қарайды, оны тілшіміз біліп қайтты. Бас қаланың Сарыарқа ауданында 5 саяжай қауымдастығы бар. Мұнда 7000-нан астам адам тұрады. Қала жоспарына сай саяжайлардың көбі сүріліп, орнына аурухана, саябақ және өзге де ғимараттар бой көтереді. На территории нашего района Сарыарқа. Шахар басшысы Сарыарқа ауданы бойынша толық жоспарлау жүйесіне қол қойды. Мәслихат отырысында саяжайларды сүру жоспары қолдау тапты. Алдымен 12 гектар жер аумағында осындай жұмыстар жүреді. Сонымен қатар сүрілетін 115 саяжай орнына жаңа теміржол ауруханасын салу жоспарланған. Әкімдіктің бұл жоспарын кей тұрғындар құптайды, бірақ атқарылған жұмыстардың жіті бақыланғанын қалайды. Себебі ауданда қарақшылық көбейген дейді олар.
Будет хорошо, если действительно поставить больницу. Егер мектептер мен тұрғын үйлер салса жақсы әрине, бірақ соңғы кезде айналада ұрығары қаптап кетті. Отбасымды ұзақ уақытқа жалғыз қалдыруға қорқам. Мына жерде кейде темір-терсек жинап жүреді, кейде ішімдік ішіп отырады. Сондықтан әкімдіктің адамдары сүру жұмыстарын бақылап жүрсе жақсы болар еді. Ал мына көшедегі жалғыз үйдің иесі Сатулен Исмаилов, көршілерінің барлығы өтемақыларын алып көшіп кеткен. Сүрілу кезеңі оған да жақындап қалды. Бірақ саяжайда 20 жыл тұрған қария жер теліміне берілетін сома тым мардымсыз деген пікірде. 5 миллион, 6 миллион береді. Басында 4 миллион алып кетті. Мына жандағы көрші мен жердегі 3 миллион алып кетті. Енді бізде 3 семья бір үйде тұрамыз. Жаңағы 4-5 миллионға біз не аламыз? Қандай баспана алса да, өтемақы көлемі бағалау жұмыстары белгіленген сомадан аспайды. Ал сүрілген саяжайлардың орнына жеке инвесторлар есебінен жаңа нысандар бой көтереді. Ғазиза Мұхамеджанова, Сұлтан Қалдыбеков, Хабар 24. Құрметті көрермендер, хабарымыз сары қарай сұхбат бағдарламасымен жалғасады. Әріптесім Бақытжан Омар Нұр-Сұлтан қаласының өзекті мәселелерін бүгінгі сұхбат бағдарламасында қозғамақ. Бақытжан, кеш жарық, тізгін өзіңізде. Рахмет, Анарбек. Армыстар, құрметті көрермендер, студиямыздың бүгінгі қонағы Нұр-Сұлтан қаласының әкімі Алтай Көлгінов. Алтай Сейдірұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен әкім ретінде республикалық арналарға бізді алғашқы болып сұхбат, кең көлемде осындай сұхбат бергеніңіз үшін, келіскен үшін сізге алғыс айтамыз. Мына алғашқы сауалым үлескерлер жайында болмақ. Мына елордада бүгін қанша проблемалы үй бар жалпы? Үлескерлер мәселесі бізде қазір өзекті мәселелердің бірі. Бізде 51-ден астам үй бар. Ол нысан болатын болса, 51 нысан, ол жерде 76 көпқабатты үйлер. Бұлар енді біраз уақыттан бері шешілмеген жатқан мәселе, бірақ бұл мәселенің оң шешімін табу үшін елбасымыз Нұрсан Әбішұлы 40 миллиард теңге қаражат бөлуді тапсырған. Соның 20 миллиарды биыл бөлінді. Бұл үлескерлердің мәселесі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлының өзінің бақылауында тұр. Сондықтан біздің алдымызда осындай үлкен міндет тұр. Осы мәселелерді
Шаусымды, мектепті шешуді біздің Нұр Отан партиясының төрағасы елбасымыз да айтты. Президентіміз Қасым Жомарт Кемел де айтты. Бізде ондай тапсырмамыз бар, міндетіміз сол, оны жасауымыз қажет. Бірақ қайтадан айтатын болсақ, мысалға қарасаңыз, енді статистика қарайтын болсақ, біздің қаламыз тез өсіп отыр. 10 жыл бұрын біз талдап шықтық. 73 мектеп болған екен 2008 жылы. 75 мың оқушы болған екен. Биылда айтатын болсақ, жаңадан салып атқан мектептерді қосқан кезде, мына 42 айында 111 мектеп болады. 183 мың оқушы келді. Тек бір жылмен салыстыратын болсақ, өткен жылы 18 мың оқушы бірінші 42-те келген болса, биыл 24 мың оқушы. Көрдіңіз бе? Ал қанша оқушы бірінші, 25 мамырда мектеп бітірді дейсіз? 6 мың. Ал келгендер 4 есе көп, 24 мың. Көрдіңіз ғой қандай салмақ? Айырмашылық қой. Яғни әлеуметтік нысандарға біз қалан саны көбейген сайын салмақ түсіп жатыр. Сол себептен бізде қазір 3 ауысымды мектептер бар, оны жасырмаймыз. 3 ауысымды мектептер шешуісін біз жоспарға, кешенді жоспарға бекіттік. Алдағы 5 жылдың ішінде 40 мектеп салыну керек. Бұл бюджеттің есебінен. Бірақ біз тек қана бюджетке қарап қол жайып отырмауымыз керек. Бұл мектеп қазір мынау жан басына шаққанда жаңа системаға сәйкес инвесторларға өте қолайлы. Балабақшалар да солай, мектептер де солай. Сондықтан біз жақын арада инвестициялық кеңесте 10-нан астам мектептің жеке инвесторлар арқылы салатын мектептің жобасын қолдадық. Біз жер береміз, жеке инвестор өзінің қаражатына мектеп салады. Ол да жақсы, мемлекетке де жақсы, әлеуметтік мәселені шешеді. Инвесторға да жақсы, өзінің бизнес жобасын жүзеге асырады. 30 миллиардқа жуық инвестиция қарастырылады. Ол жерге шетелдік үздік тәжірибені алып келеміз. Себебі біз мемлекеттің астанасы, елордасы болғаннан кейін біз үздік мемлекеттерге қарап бой түзеуіміз қажет. Басқа мемлекеттердің астанасы қалай жұмыс жасап жатыр? Ол жерде қандай үздік тәжірибе бар? Әсіресе білім. Біз бәсекелестікке төтеп беретін мемлекет болатын болсақ, алдағы 30 дамыған мемлекет қосатын болса, тек білім. Білімнің сапасы болмаса, бізде даму болмайды. Сондықтан мемлекет осыған жағдай жасап отыр. Сол жеке инвесторлар Сингапурдан бар, Біріккен Араб Эмираттарынан бар, өзіміздің қазақстандық инвесторлар бар, Европалық, мысал үшін Кембридждің, немесе басқа да Финляндияның тәжірибесін іске қосам деген инвесторлар бар. Сол мемлекеттің есебінен және инвесторлардың есебінен осы мәселен шешеміз деген жоспар бар, ол енді нақты орындалатын жоспар. Мысалы, биылдың өзінде 8 мектеп салынып отыр. 8 мектеп, жаңа мектеп, мемлекеттік бюджеттен ол 5 мың орынды ашады. Ал бізде қазір дефицит мектептерде 17 мың бала дефицит болып отыр. Яғни 17 мың бала оған тиісті мектеп керек. Сондықтан, мынау 42-те бізде 3 ауысымды мектеп болады. Біз 8 мектеп салдық дейміз, ол 5 мектептің 3 ауысымдығын шешті. Одан бөлек қазір енді 24 мың бала бірінші сыныпқа келгеннен кейін бізде тағы да қосымша 8 мектеп 3 ауысымды болатын түрі бар. Бірақ бұл шешілетін мәселе, 3 ауысымды деген сөз енді әрине ол білімнің сапасына әсер етеді. Мысалы үшін кейбір мектептерде 35, 38 немесе 40-қа дейін жеткен орындар болды. Сол жаңадан салып жатқан мектептер осы мәселені шешеді. Ал тағы да бір өзекті мәселе, біз күні кеше тамыз конференциясына талқыладық, мұғалімдердің тапшылығы. Біз көріп отырсыз ғой, балалардың саны көбейіп жатыр, мұғалімдерді дайындап үлгеруіміз керек қой. Сол себепті мынау бүгін біз педагогтың мәртебесі жайлы заңды талқылап жатырмыз. Оны білесіздер, қыркүйекте елбасының тапсырмасы болды, президенттің қадағалауында тұр. Сондықтан педагогтың мәртебесі жайлы заң көптеген осы мұғалімге деген үлкен мемлекеттік қолдауды көрсетті. Соның бірі жаңағы тұрғын үймен жеңілдіктер, немесе өзінің біліммен тек қана тәрбиемен айналысу керек, басқа оған міндетіне кірмейтін жұмыстармен біз алаңдатпауымыз керек, қосымша жұмыспен біз мазаламауымыз керек. Сондықтан біз жақын арада тек жас мұғалімдерге 350 орындық жатақхана береміз. Соны қазір біз дайындап жатырмыз. Сонымен бірге біз сертификаттар беріп жатырмыз. Алғашқы жарна
тұрғын үй құрылыс жинақ банкіге 1 миллион теңгеден сертификат, біз 275 сертификатты бердік. Сол мұғалімдерді ынталандыруымыз керек. Себебі білімнің сапасы болу керек дейтін болсақ, мұғалімнің сапасын арттыруымыз керек. Осындай жүйелі түрде жұмыс атқарылады. Алда Сейдіров, мына өзіңіз аудан тұрғындарымен, қала тұрғындарымен жиі кездесесіз. Жақында желілердің бірінде 300 адамды қабылдағанды жазыңыз. Халық көбіне қандай шағым айтып жатады? Енді әртүрлі шағым. Әрине бізге енді көбісі қазіргі уақытта қазір сезон ғой енді науқан. Балаларды мектепке апарар кезде СИОБУЧ деген бар, жалпыға білім қолдау, білімге қолдау, мектепке жол. Немесе көбісі тұрғын үй мәселесі. Енді тұрғын үй мәселесі ең өзекті мәселелердің бірі. Әр үлкен қалаларда ондай бар. Біз шетелдік тәжірибелерді қарадық. Мысалы үшін Лондонда да, мынау қолжетімді баспанаға кезек бар. Мәскеуде де, немесе басқа да қалаларда. Лондонда affordable houses дейді, доступное жилье. Олардың да тәжірибесін қарадық. Бірақ біздікіндей бағдарлама қазір қарасаңыз көптеген мемлекетте жоқ. Мына нұрлы жер бағдарламасы, бақытты отбасы осы мәселелермен келеді. Жаңа түсініктеме жұмыстарын алуға немесе қандай көмек бар екен. Енді көбінесе аз қамтылған отбасылар келеді. Ол мәселе де бар. Осы жерде айта кетерлік жағдай, енді мемлекет көп қолдау көрсетіп отыр. Әсіресе аз қамтылған отбасыларға. Бұрын соңды болмаған, енді қолдау бар қазір. Қарсаңыз, арнайы әлеуметтік қолдау, АСП. Бұрын болған жоқ ол. Биыл беріп жатырмыз. Тек Нұр-Сұлтан қаласында 5600-ден астам отбасы. Ол 35 мыңға жуық азамат. Соның енді 25 мыңнан астамы ол енді балалар. Оған 1,5 миллиард теңге тек қана біздің қаламызда беріп отыр. Ал республикада қарасаңыз ол қыруар қаражат. Соны түсіндіріп жатырмыз. Ол енді жақсы қолдау, енді халық ризашылығын білдіріп жатыр. Бірақ судың да сұрауы бар дейді. Ол енді ең аз қамтылған. Біреулер енді өкінішке орай өзінің жаңағы кірістерін жасырып, соны алғысы келеді, мемлекетті алдағысы келеді, ол болмайды. Себебі біз әр тиынға жауап береміз, соны түсіндіріп жатырмыз. Тек өзекті ең мұқтаж азаматтарға беруіміз керек. Бірақ оның да шарты бар. Сіз жұмысқа тұруыңыз керексіз. Сіз жұмысқа тұруыңыз қажет, біз оған көмектесуіміз керек. Сол жаңағы сіз айттыңыз 300 адам, соның ішінде біріншісі тұрғын үй мәселесі. Тұрғын үйді осылай түсіндіріп жатырмыз. Бізде 46 мың адам кезекте тұр. Сондықтан қолжетімді баспана деген бағдарлама бар. Соны шешіп жатқанымыз, бақытты отбасы бағдарламасы 2%-пен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы үй береді. Оны түсіндіріп жатырмыз. Сонымен бірге мектепке жол акциясы бойынша, немесе СИОБУЧ, жалпыға білім беретін қолдау. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, былтыр 1700 бала СИОБУЧ-қа көмек алған болса, биыл 11 мыңға жуыққа жетті. Көрдіңіз ғой, 6 есеге жуық қазір көбейіп отыр. Мұқтаж адамыз. Сондықтан ол да бюджетке салмақ. Ал одан тыс мектепке жол акциясы 3000 бала бар тағы. Оған енді спонсорлар бізге көмектесіп жатыр. Самұрық қазына жақсы көмектесті бізге мектепке жол акциясы бойынша. Ол да қолдау. Күні кеше біз жанұя орталығын аштық. Бұл да халықтың сұранысы бойынша. Келеді, мысалы үшін, әкімдікке келеді. Ал әкім маған не бересің? Қандай көмек бересің? Әрине біз мемлекеттің тиісті көмегін көрсетеміз. Сонда сұрағаны бізге бір орталық ашып берсеңіздер. Жаңа сол жерде бізге консультация болса. Күніге келіп, енді әкім физически үлгере алмайды ғой. Бәріміз, мысалға, алғаш күндер мен күніге қабылдадым. Күніге азамат қабылдадым. Қазір енді жұмасына бір рет. Негізі заң бойынша мен айына бір рет қабылдауым керек. Бірақ сұранысқа сәйкес, енді президентіміз айтты ғой, кері байланысты күшейтіндер деп. Сондықтан біз жүйелі түрде осылай қабылдап жатырмыз. Осы жанұя отбасын қолдайтын орталық аштық, ол сервистік орталық. Сол жерде 70-ке жуық қызмет көрсетіледі. Осы ең бастысы біздің мақсатымыз жұмысқа тарту. Сондықтан мен айтайын деген, енді кейде артық талаптар да болады тұрғындарда. Вот сіз маған әкімсіз ғой, бүгін үйді шешіп бер дейді. Нетем мен қалай шешем? 46 мың адам кезекте тұр, мен оларды қалай аттап өтемін? Олардың құқығы қалай бұзылу керек? Көбісі түсінеді, бірақ кейбір түсінбейтіндер де бар. Сонда біз түсіндіріп жатамыз, олай дұрыс емес. Менде заңның орындаушым. Жоқ, сіз маған шешпесеңіз мен көшеге шығамын. Олай айқайлаған бәріне біз үй бере беретін болсақ тәртіп қайда? Заң қайда? Соны түсіндіріп жатырмыз. Кезекте тұрған адамдар бар. Сондықтан ең басты мәселе біздің масылдықтан арылуымыз керек. Еңбекке тартуымыз керек. Дұрыс емес. Енді жай қарапайым сөзін Абайдың сөзімен айтқанда, еңбек етсең ерінбей, тояды қарын тіленбей. Біз жағдай жасаудан қашпаймыз. Бірақ біз қандай тәрбие беріп отырмыз? Соны ойлануымыз керек. Бізге мысалы үшін жанұя жаңағы отбасын қолдау орталықта біз іскер әйелдерді шақырдық арнайы.
Сонда көп балалы отбасылар, аз қамтылған отбасылар, немесе жаңағы өзінің мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отқан ана, енді әрине көмекке мұқтаж. Біз айтып отырмыз, жұмысқа кіргізейік. Сонда өкінішке орай көбісінің дипломы жоқ. Өзі кезінде әртүрлі себептерін оқи алмай қалды. Содан кейін бала тәрбиесімен отырып қалды. Оны біз түсінеміз. Жұмысқа кіргізейік дегенде диплом жоқ. Не істеуіміз керек? Осы орталық арқылы біз оқытамыз. Сонда жұмысқа кіргіземіз. Біреулер айтады, мен өзім ісімді ашайын. Шағын кәсібімді ашайын. Мысалы үшін бізде индустриалдық паркта Ютария деген фабрика бар. Өзім бар көріп келдім. Өте қуантарлық жағдай, қазақстандық киім тігеді. Өзіме де мынау арнайы спецовка алып алдым. Құрылысқа барған кезде өте сапалы екен, жақсы екен. Біз айттық, қарасақ үлкен фабрика. Біздің қыздар тігіп отыр машинкамен. Сіз осыны үйрете аласыз ба, жұмысқа аласыз ба? Бізге келіп атқан сұраныс көп. 200 адам жұмысқа аламын дейді. Сонда мен шақырдым оның басшысын. Сіз келіп бізге тренинг өткізіп беріңізші. Кеше ашылған кезде тренинг өткізді. 200 әйел адамды мен жұмысқа аламын деп отыр. Қандай тамаша. Біз соны оқытып, бір мысал ретінде. Сондықтан біз еңбекке тартуымыз керек. Тек отырып алып, маған бер, мен үйде отырып, сіз маған жұмыс істеп бер, ол болмайды. Біз жұмысқа тартып, соған жағдай жасауымыз керек. Мысалға, бізде өзімізде көпбалалы отбасыдан тәрбие алдық. Ата-анамыз тек біліммен, еңбекпен адам боласын деп үйретті. Сол тәрбиені біз балаларға да үйретуіміз қажет. Алтай Сейдірұлы, мынау өкінішке қарай эфиріміздің уақыты шектеулі. Тағы да сізге арнайы келіп, бізге сұхбат берген үшін алғыс айтамыз. Сіздеріңіз берекелі болсын. Рахмет. Анорбек, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Алтай Сейдірұлы. Өте мазмұнды сұхбат болды. Арнамызға жиі келіп тұрыңыз. Ал біз шағын жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Балмұздағымен рахаттанып үлгер. Жұмыс іздеп жүрсің бе? Жасанды интеллект ең жақсы жұмыс табуға көмектеседі. HireBee.kz жаңа балама платформасынамыз. Үздік компаниялар, үздік вакансиялар. HireBee.kz қосымшаңызды жүктеңіз. Сайтта тіркеліңіз. Әлеуметтік желілердегі парақшаларымызға жазылыңыз. Хабарымыз жалғастырамыз. Кең болсаң, кем болмайсың. Елімізде екінші мәрте қайырымдылық керуені республикалық байқауы өтеді. Бұл туралы бүгін тұңғыш президент елбасы қорының өкілдері мәлімдеді. Қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді шешуге игі ықпал етуі тиіс шараны ұйымдастыруға хабар агенттігі де атсалысады. Қайырымдылық керуені конкурсы биыл екінші мәрте өткізіледі. Үміткерлер әдеттегідей асар, туған жер, батыл жүрек, мейірім жолында және қайырымдылық тарихатты бес аталым бойынша іріктеледі. Ал жеңімпаздардың есімі келер жылы алғыс айту күні қарсаңында жарияланады. Қатысушыларға қойылатын негізгі талап әлеуметтік және қоғамдық мәселелерді шешуге айрықша атсалысуы қажет. Конкурсқа жаңағы айтып кеттіңіз, біз номинация бойынша анықталады дедік. Бұл конкурсқа жеке тұлға өз атынан өтініш берсе болады. Немесе жаңағы заңды тұлғалар
Бұдан басқа, өңір-өңірлердегі комиссия мүшелері жалпы алғанда мейірімділік жасайтын, қайырымдылық жасайтын адамдар өте сыпайы келеді ғой. Мақтаншақтық деген нәрсе жоқ. Сол адамдарды іріктеп конкурс барысында жаңағыдай республикалық деңгейге дейін өткізуге өңір-өңірдегі конкурстық комиссиялар қарайды. Қол ашық жүрегі жомарт жандардың қоғамға сіңірген еңбегі де ескерусіз қалмайды. Биыл конкурсты ұйымдастырушылардың қатарында хабар агенттігі де бар. Сондай-ақ тұңғыш президент елбасы қоры мен іскер әйелдер қауымдастығы осы шараға ұйытқы болып отыр. Еске сала кетейік, былтыр байқауға 100-ге тарта адам қатысқан болатын. Олардың ішінде журналистік зерттеуіне өзекті мәселелерді арқау етіп қоғам назарын аударған тілшілер де бар. Живет девочка. Солтүстік Қазақстан облысында жас қыз өмір сүреді. Кішкентайынан ауыр дертке шалдыққан. Оны емдетуге ата-анасының жағдайы келмеді. Міне, осы қыздың өмірінің қағаз бетіне түсірген журналисті мақаласы дүйім жұртқа лезде таралды. Жан тебірентер оқиғаның керемет жазылғаны соншалық, науқас қызға бүкіл ел көмектесті. Халық ол қыздың еміне 7000 евро жинап берді. Конкурсқа жеке және заңды тұлғалар қатысады. Олардың қызметі кез келген қайырымдылық шараға бағытталып, игі істері өзгелерге үлгі болуы шарт. Құжаттарды қабылдау 2 қыркүйекте басталады. Рауан Мыңбаев, Марат Тиханбаев, Хабар 24. Елордада құрылысы біткен зәулім үйде жарық пен су жоқ. Себебі коммуналдық желілер дайын емес. Іргеден құбыр мен сым тартудың қиындығы да жоқ. Бірақ екі мекеме арасындағы құрғақ даудың кесірінен мәселенің оң шешімін табар түрі көрінбейді. Тақырыпты Қорған Төреқожа тарқатсын. Дау туындаған тұрғын үй сол жағалаудағы Қабанбай Батыр даңғылы мен Орынбор көшесінің қиылысында орналасқан. Жалпы ауданы 30 мың шаршы метр. Көріп тұрғанымыздай құрылысы аяқталуға таяу, бірақ 6 айдан бері инженерлік желілер тартылмай отыр. Неге? Жауап берейік. Ауданы 30 мың шаршы метр болатын тұрғын жай кешеніне іргесінде тұрған Сарыарқа велотрегінен су мен жарық берілуі керек еді. Ол үшін құрылыс компаниясы Астана су арнасы, Астана Рексінде монополиялық мекемелерден техникалық талаптар бойынша рұқсат алған. Нысан қала құрылысы кадастрының жүйесіне енгізілген. Бірақ велотректің басшылығы өз аумақтарындағы су мен жарық жүйесіне тұрғын үйді қосуға қарсы. Согласован на уровне комитета спорта. Спорт комитеті де рұқсатын берді, бірақ Сарыарқа велотрегінің басшылығы үйді инженерлік желілеріне қосуға қарсы. Бұл тұрғыда ешқандай проблема болмауы керек еді негізі. Велотректегілердің шіреніп отырған несі? Сөйтсек, бұл маңдағы су мен жарық желілері аталған спорт кешенінің балансын деген. Енді құлақтары тыныш болу үшін Сарыарқаның басшылығы жоғары вольтты жабдық пен кабелді Астана Ректің иелігіне өткізуді қалап отыр. Біздер қазір акимат өзіне қабылдайтын боп мемлекеттік мүлік комитетіне хатпен шықса, біздің уполномоченный орган, өкілетті органымыз келісім берсе, біз ускоренный процесспен осы жұмысты бастап, акиматқа беретін боламыз. Ол мүмкін үш айда болуы мүмкін, бір ай уақыт алуы мүмкін. Даулы мәселе бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанындағы қоғамдық кеңесте қаралды. Кеңес төрағасы Ирак Елекеев құрылыс компаниясы мен велотректің өкілдері бір ай емес, жуық арада нақты бір келісімге келу керек деді. Әкімге қазір хат жазып жібереміз. Екі апта мерзім беріледі. Екі аптаның ішінде осы мәселе шешілсін. Шешілмесе жағдай басқаша болады. Екі аптада тараптар уағдаласа ала ма, жоқ әлде коммуналдық желілер тағы тартылмай қала ма, оны уақыт көрсетеді. Қорған Төреқожа, Арман Ақшабаев, Аян Сәрсенбаев, Хабар 24. Құрметті көрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Бірнеше минуттан кейін назарларыңызға орыс тіліндегі жаңалықтарды ұсынамыз. Арнамыз қосулы болсын.